Алтын құрсақтана Хадиша Уелбекова алтын алқасын қайта жасату үшін тағы қанша уақытын сарп етуі керек. Ал мен оған дейін қанша қарызға кірдім, қанша жылап, қанша нервім, қанша жүйкем шаршап, мысалы, жолдасымның табысы кредитке жете ма, жоқ әлде менің балаларымның тамағына жете ма? 2 жыл бойы құжатына жете алмай жүрген Хадиша ханым айта-айта Алтайды Жамал-апам Қартайдының кебін киіп кетпей ме? Мен алақанымды ешкімге жайған емеспін. Мен жайсам осы кезде менің баспанам болар еді, менің балдарым пособиясы болар еді. Мен өкіметтен алақан жайғым келмейді. Маған балық бер демеймін, маған бармақ берсін. Аналарға болсар әкімдік мамандары нақты қандай көмек көрсетеді? Бірер сәттен соң білесіздер. Хадиша ханым жалғыз өзі емес, қолында кітаппен келіп отыр ғой деймін. Келіңіз, жайғасыңыз. Сонымен не құжаттар бұл? Сол балаға қатысты құжаттар, үйдің құжаты, алтын алқаның құжаты. Енді қазір қағаз сөйлейді сол. Маманға көрсетіп түсінікті болу үшін. Менің тіліммен ол кісі документпен сөйлеседі ғой енді. Сосын түсінікті болсын деп алып келдім. Түсінікті, жалпы енді біздің бағдарламадан кейін сізге өзіңіз тұрып жатқан тұрғылықты ауданнан ешкім бір мамандардан ба біреу қоңырау шалып сөйлескен жоқ па, үйіңізге келген жоқ па, хат еш нәрсе келген жоқ па? Ешкімнен хабар келген жоқ. Тыныштық әзір. Тыныштық әзір. Карантинге байланысты мен де бара алмаймын ешқайда. Ол кісілерден де хабар жоқ. Ендеше былай жасайық, қазір бізге бүгін студиямызға, құрметті көрермендер, қалалық әл-ауқат басқармасының бас маманы келіп отыр. Төлебаева Мағрипа ханымды студияға шақырам. Мағрипа ханым, сәлеметсіз бе? Қай жерге ыңғайлы сізге? Құжаттардың жанына ма? Жайғасыңыз. Сіз жалпы қысқа таныстыңыз ғой, Хадиша ханымның мәселесімен. Алтын алқасын, тіркелмеген алтын алқасы бар, 9 баласы бар, алтын алқасын жоғалтып алған, ол тіркелмеген еш жерге. 9 баланың анасы, сонымен қатар бір үйде, бұл үй негізі Хадиша апайдың үйі емес, бір үйде 20-дан астам адам тіркелген. Қазір біз сізге сұрақтарды жаудырамыз, бірақ сіз еш уайымдамаңыз, қорықпаңыз. Енді сіз бас маман болғаннан кейін біздің кез келген сұрағымызға жауабыңыз бар деп ойлаймыз. Енді қазір бірінші кезекте айтыңызшы, алтын алқаны қайта тіркей аламыз ба? Яғни басынан тіркей аламыз ба? Басынан тіркегенде тіркеу емес, дубликатын жасауға болады. Хадиша ханым, қарып айта беріңіз. Алқаның өзінің емес, өйткені заңға сәйкес негізі алқаның сақтануына сіз өзіңіз қамтамасыз етуіңіз керек болғансыздар. Бірақ орден кітапшасы бар, орден кітапшасы берілді ғой сізге, алқамен бірге, Соны былай жасайық, бірден соны осы ашып алайық. Бағана қағаздарыңыз қайда? Түсінікті болу үшін айтайын. Көшірмесі бар ғой деймін, Менің көшірмесі бар. Және есімім ауысып тұр ғой қазір менің. 2011 жылы алынған. Награждена. Күміс алқамен тұрмын. Алтын алқамен қараңыз. Қазір данный момент пенсионный неде ГЦВП-да күміспен тұрмын. Күмісті де алтынды да қазір жоғалтып алып тұрмын қазіргі таңда. Книжкасында жоғалтып тұрмын. Осының кесірінен мен көп нәрседе маған кедергі болып жатыр да. Осы біріне бірі сілтейді, бәріне бардым. Акиматқа да бардым, соңға да бардым, ГЦВП-ға да бардым, бәрінің беретін. Енді әрине мен мойындаймын, менің салғырттығымнан мен жоғалды. Бірақ енді 9 баланың проблемасымен жүрген кезде ол енді түсінікті жағдай шығар деп ойлаймын, мен түсінетін шығар деп. Бірақ мен өзім мойындаймын, өзім қателігім екен. Бірақ осыны жоғалтқаныма 5 жыл болды. 2 жылдан бері мен жаңағы жүгіріп жасата алмай жүрмін жаңағы. Міне қағазда да бар. Сол жақтың Түркістанға да барғаным, Түркістанға құжатты алған кезде менің тіркеуім Кентау қаласында болған. Одан кейін мен Алматыда тұрғаныма 15 жыл болды. 2005-тен бері Алматыда тұрамыз. Қазір анам атында қағаз сөйлейді десеңіз, үй анам атында
пособияны да анам атынан болған екен, ала алмаймын. Өйткені анамның зейнетақысын есептейді. 18-ге толған 3 балам бар. Ол балам 2 бөпесі бар. Олар бірақ бөтен пәтерде, бөтен квартирада бәріміз бөтенбіз. Бірақ бір жерде тіркеуде болғаннан, баспанаға очередке тұра алмаймын. 2013-тен бері бізде семьямыз көбейіп жатыр, немерелеріміз көбейіп жатыр, біз сыймай жатыр. Осы жақында міне ол Аллаға да аян шығар, ораза айы тұрып жатқан үйімізден жылан да шықты, қопарып тастадық, тұруға мүмкіншілігі жоқ. Біз тұрып жатқан үй ремонтқа жететіп жатыр қазір. Енді қазір былай жасайық. Нақты сұрақтарға жауап алуға тырысайық, Хадижа ханым. Жарайды. Бірінші, біздің сұрайтынымыз алтын алқа, күміс алқаны қайта тіркей аламыз ба? Алуыма бола ма книжканы? Ала алады ма? Мына кітапша, орденнің кітапшасын алуыңызға болады. Қайтадан қалпына келтіруге болады. Ол үшін сізге, міне как раз паникадан да анықтама алыпсыз. Жергілікті атқарушы, заңға сәйкес жергілікті атқарушы органда, ол яғни Алматы қаласының әкімшілігіне сіз өтінішіңізбен бірге, міне паниканың анықтамасымен бірге, сіз өтініш білдіре аласыз, қайта қалпына келтіруіне. Осы кітапша Алматы қаласы әкімдігіне. Алматы қаласының әкімдігіне. Демек сіздерге? Тікелей әкімдікке, біз өкінішке орай басқа адрес бойынша, біз әлеуметтік әл-ауқат басқармасы болған соң, біз Қонаев көшесінің бойында тұрамыз, орналасқанбыз, ал Алматы қаласының әкімдігі ол республика алаңы 5, білесіз. Ол жерге барып арыз жазады. Ол қанша уақыт қаралады? Ол қанша уақыт қаралатын мен айта алмаймын, өйткені бұл жақта былай, жергілікті органға сіз жазасыз, мынаның копиясын, көшірмесін де қоса тіркесеңіз тіптен жақсы болатын еді. Өйткені негізі мемлекеттік комиссия ол Нұр-Сұлтан қаласында орналасқан. Және сол комиссия арқылы ол бұл қарастырылады және қайтадан қалпына келеді. Ал есімім ауысып тұр ғой. Бірінші алдымен мынаны алуым керек, Өйткені мен есім тағы түсінікті болып кетсін, сізге түсіндірейін, құжатымда келдім. Бұрынғы есімім Ғалия болғанда, міне құжатым бар. Қазір мынаны жаңағы қазіргі есім Хадижаға ауысып тұр, ал бұрынғы есім Ғалия. Ғалиямен алынған бұл. Осы куәліктің де көшірмесін бірге қосымша арызға тіркесеңіз болады. Қажет. Жобамен негізі кімнің атына жазады? Алматы қаласының әкіміне жазады. Одан кейін бұл Нұр-Сұлтан қаласына жіберіледі. Сіздің айтуыңыз бойынша, Нұр-Сұлтан қаласына мемлекеттік комиссияға жіберіледі. Қарастыру нәтижесі бойынша Алматы қаласының әкімдігіне жауап беріледі және сол жауап сізге карантин қайда барам мен қазір? Қазір әкімдіктерге мен барғанмен ешқандай есіктердің бәрі жабық. Қазір карантинге байланысты, төтенше жағдайға байланысты, мен қашан бұл сол істей алам мысалы. Мен өйткені жаңа сөзіңізді бөлейін, кешіріңіз, келініп айысып алмағаннан кейін, жаңағы әлеуметтік атаулы, әлеуметтік көмекті 9 балам болса да мен ала алмай отырмын. Кеше 50 мың ақша мынау жаңағы көп балаларға бөлінді, одан да ала алмай отырмын. Мен мысалы балаларыммен қазір өліп атқан жоқпын, енді ризық Алладан ғой, әр баланың несібесі бар, бірақ дегенмен сол ақша маған қазір ауадай қажет болып тұрды, соны істей алмай отырмын. Баратын есіктің бәрі жабық, мен барып айтатын, тыңдайтын әңгімем, сіз қазір әдемі болып, мына жерге келіп, әдемі айтып отырсыз, бірақ ана жерге барсам мені бір жынды әйел сияқты жаңағы жоғалтып алғанын бетіме басады. Ол мен кінәм, мен мойындаймын жоғалтып алған. Бірақ ендігі жерде мен қайда барам қазір? Осымен енді сіз әкімдік деп тұрсыз, әкімдік қазір жабық қой. Қазір жабық, сіз ЕГОВ порталы арқылы да бере аласыз ғой арызды. Мен оны түсінбеймін да ғой, ЕГОВыңды да түсінбеймін. Қараңыз, Мағрипа ханым, қазір шын мәнінде, бұл көбісі түсінбейді. Сіздер жалпы өздеріңіз қалай жәрдем бере аласыздар? Түсіндіріп, өздеріңіз кіріп, анау айтады ғой, бір кілт болу керек, анаусы бар, мынаусы бар деген сияқты. Немесе сол ауданның бір маманын біреуін жүктей аласыз ба? Хадижа ханым барған кезде мені көрсетіп, мына жерде былай, мына жерде осылай жасалынады, мына жерде осылай тіркеп, осылай жіберу керек деген нәрсені. Сіздер тараптан бір жәрдем болады ма? Біздің тараптан да жәрдем болады, және тікелей осы сұрақпен айналысатын әкімдікте маман бар.
сол кісіге әрине айтылады, бұл мәселеңіз айтылады, және де жәрдем беріледі. Сіз айтасыз, иә? Міндетті түрде осы қазір әдемі қылып айтып отырсыз, ол жерге барсам маған ешкім жоқ, тұра тұрыңыз, Хадиша ханым, болды. Мынау мәселе бойынша айтылды. Демек, барасыз, қай жерге барып арыз жазу керек, не істеу керек, оның барлығын сізге жасап береді. Келесі мәселеміз, қараңыз. 2011 жылдан бері жаңағы нені айтайын деп едім. Үйге кезекке тұру. Бұл кісі жаңа естіп отырсыз, көп балалы, үйінен жылан шығып жатыр. Ана ол үйде тұру расында да мүмкін емес, жоқ ол жақта. Біз өзімізде барып түсірілімге барып қайтқан кезде оған көзіміз жетті. Не істеуге болады? Қандай жәрдем бере аласыз? Және кім жалпы осындай сұрақтарға нақты жауап бере алады? Керек болса біз ол мамандарды шақырайық. Бұл жақта көп баспана бойынша өкінішке орай біздің басқарманың құзыретінде емес, бірақ сіз Алматы қаласының немесе әкімдігіне жазыласыз, немесе бұл жақта управление жилищных отношений басқарма бар, Алматы қаласының басқармасы, сол жаққа жүгіне аласыз. Ол қай жерде? Ол Жароков көшесі мен Темирязев көшесінің қиылысында. Департамент жилия, иә. Сол жаққа бара аламын ба, мысалы? Енді қазір бізде былай ғой, Мағрипа ханым, сіз бүгін бізге келіп отырсыз. Енді сіз бас маман болғаннан кейін бізде студиямызда қатысушылар бар, аналар бар, да, балалар бар. Солардан жаңа сұрақ қойын. Гүлжан, қойыңыз. Қазір бұл мәселе бойынша айтайын дегенім, сіз мысалы, бізде бала келтірдік, 2 баланы, енді жаңағы өзіңіз салақтығыңызда болып отыр да бәрі. Мен баланың мәселесі вообще ұқсамайды мына жерде бір адамға. Менікі уақыт алып отырсыздар да, мысалы үшінші. Босқа шейін, мен затым қаралмайды. Сіз мынандай мәселеменен бұл деген өзіңізді шешетін нәрсе ғой, мысалы үшін. Ренжімеңіз енді тікелей айтқаныма. Дұрыс айтып отырған сұрағыңыз өте орынды. Бірақ қазір мынау эфир барысында бәрі әдемі сөйлесіп, маман да әдемі, маған отношениеде болып, әдемі, мен де жақсы сұрақ қойып, мәдениетті болып отырмыз. Ал бірақ сіз мен келген аяқ киімді киген жоқсыз. Гүлжанат ханым, сіз ойыншық көріп отырсыз мен немді. Мен осыны 5 жылдан бері жоғалтып алып, 2013 жылдан бері кезекке тұра алмай, міне акиматқа пропискаға қойылып, міне жазылған қағаздарына дейін сақтаулы менде. Я, ол мен мәселем сол жоқшылықтан, қиыншылықтан, мынау қайтсем жеткізем деп жүрген кезде, алғамды алып салып жүрген кезде салғырттығымнан жоғалтқан шығарып. Ал бірақ басқа документтерім жоғалып тұрған жоқ қой. Негізі Мағрипа, қараңыз, бұл кісі соңғада қаншама жерге барды. Оқыған жерде, білім алған, сабақ алған жердегі балаңыздың ертелігін көрмей кінәлап отырсыз. Ал менікі документ, мен 9 баламмен кезекке тұра алмай жүрмін, Гүлжанат ханым. Кезекке тұра алмай жүрмін, тиісті жәрдемақыны аламай жүрмін. Мен өзімнің заңымды, өзімнің құқығымды қорғап келіп отыр мұнда. Тәте дұрыс, тәте 9 баламен сіз ала алмайсыз, документті білеміз негізде. Тәте тұратыншы, мен айтып жүрейін. Сабырлық танытайықшы. Тахираға. Гүлшат. Мен айтайыншы. Кім сұрақ бар еді? Және заңгерде емеспін. Заң білсем, мен бұл жерге келмес едім. Тұрмайын, 5 баламен мен де жолдасым қайтыс болып кеткен, не айыс баламайым, не үйде очеретте жоқ. Мен қайтсам болады. Маған да көмектесе аласыз ба? Айыспы да алмайым. Үйде жоқпын. Жолдасым қайтыс болып кеткен. Үй жоқ. Айыспы ала алмайым дейді. Қадиш апай. Микрофонға, Мадина, микрофонды беріңізші. Біреуіңіздің сұрағыңызды дұрыстап толығынан тыңдайық. 500 да аламайым. Не айыспы аламайым. Не пособие алып отқан жоқ. Не үй жоқ. Квартирада жүрмін 15-16 жылдан бері. Алматы қаласында тіркелгенсіз ба? Уақытша тіркелгенмін. Уақытша тіркелгенсіз. Айыспайға қай ауданда тұрасыз? Мағрипа ханым, менде 5 бала бар да, жолдасым қайтыс болып кеткен. Не айыс баламайым, не үйде очеретте жоқпын. Аз 15-16 жыл болды да квартирада жүргенмен. Маған қалай көмектесе аласыздар? Жүгіндіңіз ба, негізі өзіңіз? Жүгіндім. 1 жыл жүгіндім айыспаға. Балам қасында емес дейді. Балаларыңыз қай жерде? Чимкентте. Шымкентте барлық балаларың? Жоқ, 3 қызым тұрмыста да, кенже қызым қолында, ұлым Чимкентте. Үшеумізге шығып тұр негізінде айыспы. Айына 30 мың, бірақ қасында тұрмайды деп бермей жатыр. Үйде очеретте жоқпын. Түсінікті. Жауап тыңдайық. Өзіңізге алуға мүмкіндік жоқ болып тұр ма балаларыңызды, жаныңызға?
Мен сол үшін баламды іздеп келіп отырмын ғой қасыма. Осы 31-ші каналға. Менің ойымша былай істеу керек, бұл сұрақты сіз біздің бағдарлама біткеннен кейін Мағрипа ханыммен өзіңіз отырып барлығын дұрыстап толық түсіндірсеңіз, сол кезде сізге жауап бере алады. Қазір мен Хадиша ханымның мәселесіне тағы да бір тоқталғым келіп отыр. Енді сіз біздің Хадиша ханымға жәрдем бересіз. Алтын алқасын керекті жерге тіркеп, оны алғаннан кейін барып үйге кезекке тұрады. Солай ма? Әлде екеуінде бірден жасауға бола ма? Мына жаққа арызды өткізіп. Күміс алқаңыз бар ғой, бар, күміспен тұрмын, міне күміспен тұрмын. Осы мен алам ақша, міне доход, менің бар алатын ақшам қазір мынау. Бірақ қазір мынау январь айынан бастап бізге жаңа бала 18-ге толғанша, жаңағы 6 балаға оған іліндім. Мен айтып отырған атаулы әлеуметтік көмекпен жаңағы баспанаға очередке. Және мен көрермендерге де түсінікті қылып қатысушыларға да айтқым келеді. Мен баланы біреу үшін тапқан жоқпын, бірақ олар Қазақстанның азаматы. Мен осы кезге дейін үндемей келдім. 15 жыл. Қазір мен енді үндемесем балаларым өсіп жатыр, немерелі болып жатыр, балаларымның баратын жері, тұратын жері керек. Осыдан кейін мысалы мен қалай жаңағы сұрақ қойып жатыр Гүлшат ханым, сіз Қазақстанға міндет қыласыз ба деп. Иә, мен міндет қылам. Мен Қазақстанның азаматшаларын әкеліп жатырмын. Біз қаяқтан көбейеміз? Біз қалай көбейеміз? Мен бір жақтан алып келген жоқпын. Комментарийға оралман деп жазып жатыр. Сонымен қатар, Мағрипа ханым, тыңдаңызшы. Сонымен қатар, негізі шын мәнінде Хадиша ханымнан басқа тек Алматыда ғана емес, бүткіл Қазақстанда көп балалы аналар бар. Өздерінің алтын алқаларын, күміс алқаларын жоғалтып алғандар, олар тіркелмей, енді қайтып ала алмай жүргендер бар ма, көп па? Айтыңызшы. Алматы қаласы бойынша айтатын болсақ. Алматы қаласы бойынша қатты көп емес, бірақ өтініш білдіргендер бар. Қалай солардың мәселелері қалай шешіліп жатыр? Ол комиссия арқылы, мемлекет комиссия арқылы шешіліп жатыр. Шамамен айта аласыз ба, бір ай ма мерзімі, бір ай ма, 2 апта ма, әлде 1 жыл ма, 5 жыл ма? Қанша уақытқа созылады? Негізі карантин болған соң кішкене ұзағырақ болатын шығар, бірақ 1 жылға созылмайды. 1 ай немесе 1 айдан көп. Жаңа сізден сұрағым болсын, енді осы сәтті пайдаланып, олай қолыма да келе бермейді. 31-ші каналға көп рахмет айтқым келеді. Бұл бағдарлама ойыншық, болмаса бір шоу, бір қызық қылатын емес, шынайы бағдарлама, әлеуметтік бағдарлама, әр тағдыр. Жаңа енді сіздің сөзіңізді алып қалғым келіп отыр. Мағрипа сіңілім екенсіз, сізге Алла разы болсын. Қасиетті айда маған көмегіңіз бермесеңіз, мен еговыңызды да түсінбеймін. Мен баратын есік-тесік, қазір есіктің бәрі жабық, карантин. Маған осыған көмек берсеңіз екен. Өйткені менде тек сол алтын алқа, күміс алқам жоғалғаны болмаса, басқа құжаттарым бәрі өзіммен бірге. Мен дәлелдей де аламын. Маған берген уәдесі де бар, акиматтың берген уәдесі де бар, оны да көрсете аламын. Документ сөйлесе, анамның атында сенім қатпен мына үйдің ол несін ұстап жүрмін. Мына жерде, мұны көрсетейін, жолдасыммен акимат бізді қойған. Алатау ауданының әкімі Бағдат Мәнізоров, Алла разы болсын, адамның жақсылығында айта кетейік, көмек беріп, маған көмектескісі келіп қойған. Бірақ 2011 жылы 13 декабрьде қойып, 2013-те шығарып жіберген. Мен үміттеніп, 2013-тен бері қыздар неге тұра алмай жүрмін. Мен қалай не істегенде маған біреу тегін берсін демеймін. Хадиша апай. Жазып берген құжаттар, ол кезде департамент жилияға барасын деп жазып берген қыздардың да сөзі бар. 2013 жыл 20 август жазып берген. Мына құжаттар жинайсын деген. Үміттенгем, мен үмітім сөнгесін, ең соңғы тығырық осы жер болғасы осы жерге келгем. Сіздер ешқандай да адамның басынан шыдағанда, бірақ шыдамның да шегі бар. Балаларым өсіп жатыр. Жақында тұрған үйімнен жылан шықты. Сенесіздер ма? Ол анаға қалай ұйқы болмайды. Бұл да бір тегін емес шығар. Алланың маған деген несі шығар.
көрініп тұрған нәрсені мен қалай оңай болса, сіздер айтып жатсыз, өзің ақ істеп аласың деп. Гүлжанат ханым, мен өзім заң білсем, мен өзім ақ үй алып алмайын ба, өзім ақ балдарыма жағдай жасамайын ба? Мен қайыр сұрап келіп жатқан жоқпын. Мен өзіме міндетті нәрсені сұрап келіп жатырмын. Мен баспанаға балаларым өсіп қиналып жатқаннан кейін, пособиямды ала алмай жатқаннан кейін, мен мектепке, басқа нәрселерге рахметтен бөтен айтатыным жоқ. Жақсы адамдар бар, бірақ біз мынау заңды қағаз сөйлейді. Мен соны істей алмағаннан кейін, тығырыққа тірелгеннен кейін, Кентау мен екі ортаның арасында жүре беретін менің ақшам жоқ. Мен бай емеспін. Ренжіме, бірақ менің балам мәселесі күрделі саған қарағанда. Басы да аяғы да жоқ болып тұр қазір. Дұрыс, осы жерге келгеніңіз жақсы болды. Сізді бәріміз де қолдаймыз. Сіз енді бір емес, үш емес, 9 бала дүниеге әкелдіңіз. Сіз батыр анасыз. Сондықтан да уайымдамаңыз, бәрі де жақсы болады. Қазір аналар тіпті 1-2 балаға міндетсінеді. Сіз 9 балаға тіпті жер тепкілеп тұрып, кез келген есікті теуіп кіруіңізге кәдімгідей құқыңыз бар. 15 жыл шыдадым ғой мен, 15 жыл күттім, үміттендім. Мен әлі де үмітімді үзбеймін. Мен үйім болатынына сенемін. Мен өмір сүргім келеді. Мен балаларыма көз жасымды көрсеткім келмейді. Ойыншық оп-оңай болатын болса, Гүлжанат ханым, мен сондай білімді болсам, сондай мен жаңа сіз айтқандай оңай болсам, мен бұл жерге келмес едім. Менің қазір 3 құдам бар. Құдаларым да кешірсін. Мен көз жасымды көрсеткенді, мені біреу аяғанын жақсы көрмейтін едім. Бірақ мен балаларым үшін бар ұятты жинап, мен бір жерімді ашып, бір жерімді шашып, бір тегін нәрсе сұрап жатқан жоқпын. Көмектесіңіздерші, маған қиын екенін айтып келіп отырмын. Мен Мағрипа ханымға айтайыншы. Мағрипа ханым, айтыңызшы, негізі көп балалы. Кеше сіз айтып жатсыз да WhatsApp-та. Ешкімге бермеген бақытты маған беріпті дейсіз, а? Я шүкір Аллаға. Бірақ маған да тиіп кетті да, мен өзіме қатты жақын алып қалдым сөзі же. Потому что бәрімізде де сіз бақытты болғымыз келеді, апада. Бірақ та мен оны неге алып қалдым, менде қазір сізден де күрделі мәселем болып тұр да. Нақты сұрағыңыз бар ма, Мадина? Уақытқа тәуелдіміз барлығымыз. Нақты сұрағым, сіз анау жаңағы осы бала-шаға деп, 9 бала деп жүгіріп жүрсіз ғой, сол нақты сұрақты айтайын дегем. Енді мына документтеріңізді, аттарыңыз бөлек болып тұр ғой сіздің. Біресе Хадиша, біресе Қалия. Мен оны қолдан жасаған жоқпын. Міне, оның да қағазы бар. Міне, заң адамы келіп отыр. Оны міне жасаған. Мен айналайына ауып келіп, Сашадан Вася болсам да, міне жерде жазылып тұр ғой. Хадижа, айтыңызшы, сіздің басқа көкейіңізде қалған сұрақтарыңыз бар ма? Менің сұрағым, жаңағы маманға сұрағым, алтын алқамды жасап берсе, мен өзім заңды сонымды дәлелдеп, көп балалы жаңа бақытты отбасыдан, мен тағы да ескертіп айтам, маған тегін үй берсін демеймін, қол жетімді баспана. Мен ең болмаса жақсы үйде тұрсам екен, ипотека болса да жеңіл пайызбен, тіпті пайызсыз берсем, мен вообще риза едім. Менің арманым сол. Менің арманым, тілегім сол. Мен маған біреу тегін берсін демеймін. Маған Алла береді, адам бермейді. Сіздер мен дұрыс түсініңіздер. Және мен бұл жерге еріккенмен келген жоқпын. Хадиша ханым, түсіндік. Маған қараңыз, міндетті түрде бұйыртса осы сіздің арманыңызды, енді мына ойыңызды мейлінше әйтеуір жеткіземіз деп бізде өзіміз үлкен үміт артып отырмыз. Бүгін бізге студиямызға келіп отырған үлкен маман, бас маман Мағрипа ханым. Сіз енді естіңіз ғой, түсіндіңіз ғой. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма жалпы негізі осы мәселе бойынша? Мәселе бойынша сұрақтарымыз жоқ. Құжаттарыңыз бар екен, көшірмесі бар екен, көшірмесін тіркеп, өтінішіңізді тіркеп, бәрін қалпына келтіреміз. Уайымдамаңыз. Уайымдамаңыз, уәде беріп отырсыз ғой, е? Уәде беріп жатыр, міне. Бұйыртса, міндетті түрде алтын алқаңызды осы жерге келіп, Мағрипа ханым өзі кеудеңізге тағады, сол күнге жетектегін келеді. Аумин, ақтаңыз келсін. Түсінікті, ал енді Мағрипа ханым, мен сізге арасында да алғысымды білдіргім келіп отыр. Жалпы өзімнің атынан, Хадиша ханымның атынан, жалпы біздің бағдарламаның атынан алғысымды әзірше білдірейін. Ал одан кейін мейлінше екі есе қылып жеткізе жатармын. Көп рахмет. Енді Хадиша ханыммен міндетті түрде өздеріңіз хабарласып, сіздің нөміріңізді береміз, өздеріңіз нөмір алмасып, бар қарай осы мәселені соңына дейін жеткізеді деген үміттеміз, сенеміз. Рахмет. Мағрипа ханым, мен сізді қазірше студиядан шығарып салайын. Сізге көп рахмет, сізге сәттілік.
Хадиша ханым, енді өзіңізді басып, сәл ғана шыдауға тура келеді. Барлық нәрсе негізі уақыттың еншісінде екенін білесіз. Көрінген таудың алыстығы жоқ. Түсінікті ғой. Әзірше мына құжаттарыңызды жоғалтып алмаңыз. Мағрипа ханымның нөмірін сізге береміз, сіздің нөміріңізді Мағрипа апаға береміз, Мағрипа ханымға береміз. Одан ары қарай сіздің шаруаңызды, ісіңізді ары қарай жалғастырамыз. Рахмет. Орныңызға жайғасыңыз.